Бразилия полициясы 4 америкалық жүзгішті жалған айғақ берді деп айыптауда. Естеріңізге сала кетейік. Жүзгіштер сауық кешенінен Олимпиада қалашығына таксимен келе жатқанда оларды өздерін полиция ретінде таныстырған қарулы адамдар тоқтатып, ақша мен жеке заттарын тартып алды деген болатын. Бірақ тергеу нәтижесінде бірнеше түнгі клубқа барып, ішімдік ішкен спортшылар жанармай құю бекетіне кіріп, дәретханасын сындырған. Сол айыптар үшін олар ақша төлеуге мәжбүр болады. Нақты не болған анықтауға бақылау камералар көмектесті. Енді жалған айғақ таратып, жала жапқан жүзгіштер айыппұл төле бірден 6 айға дейін түрмеде отыруы мүмкін. Соңғы шешімді Бразилия соты шығарады.